Қазақстан Израильге ет өнімдерін экспорттамақ. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары, ауыл шаруашылығы министрі Асқар Мырзахметовтің Израильге сапары барысында белгілі болды. Тараптар екі ел арасындағы өзара ынтымақтастық бойынша жол картасына қол қойды. Құжатқа сай негізгі жұмыстар үш бағытта қолға алынады. Оның бірі ет өнімдерін экспорттау, әсіресе сиыр, қой етін тасымалдау жан-жақты талқыланды. Әзірге отандық өнімнің шетел нарығына қай кезден бастап шығатыны белгісіз. Белгілісі, қазақстандық өнім көтерме бағаның өзінде келісіне шамамен 15 доллардан сақталуы керек. Бұл кәсіпкерлер үшін тиімді. Жалпы израильдіктер жылына 75 мың тонна сиыр етін импорттап отыр. Бұл етті апару үшін ең біріншіден Израильдің өзінің ветеринарлық талаптары бар. Сол талаптарды біздің шығып жатқан етті сәйкестендіріп, осы екі министр, ауыл шаруашылығы министрлігі Израиль тарапынан, біздің тараптан сол неге келісім шарттарға қол қойып, егер сол ветеринарлық жағынан мәселелер шешілетін болса, біздің сол ауыл шаруашылығы өнімдері, әсіресе ет жағынан біз солардың нарығына апаруға дайынбыз.